Үкілеп үміт артып отырған бойжеткендер сайысы болып өтті. Сырдария университетінде ұйымдастырылған шара көпшіліктің қызығушылығын туғызды. Өйткені сайысқа қатысамын деушілердің қарасы көп болғанымен, жарысқа бар жоғы 10 қызды ғана іріктеп алған екен. Байқауға қатысып отырған арулар сұлулықтарымен ғана емес, білім дарындарымен бағаланды. Оған байқаудың басты талаптары дәлел. Атап айтсақ, таныстыру, поэзия меніменен егізбедің, өнерлінің өрісігің, білімдеге дүние жарық, мен қазақ қыздарына қайран қалам. Үй тапсырмасы секілді сай шарттары ерке қыздарды біраз қобалжытқаны да жасырын емес. Сұлу көктем, сылқым көктем, ішімде сұлу еді сыртым неткен, тілеймін қадамыңа сәттіліктер. Өнерлінің өріскеңдеген атал сөзді бекем ұстанған қатысушылар ортаға бар өнерлерін салды. Бірі беймен елді әуестендірсе, бірі әммен көмкеріп жатты. Қазіргі жастар кітап оқымайды деген ұшқар пікірлерді жоққа шығарған байқау болды. Өйткені білімдіге дүние жарық деген байқау турында қыздар қазақтың классик жазушылары Мұхтар Әуезовті, Ғабит Мүсіреповті, Әзілхан Нұршайықовті, тағы да басқа ақын жазушылардың шығармаларын, сосын ұлттың намысына айналған Бауыржан Момышұлының шығармаларын, оның келіні атасын дәріптеп жүрген, насихаттап жүрген Зейнеп Ахметованың шығармаларын оқитыны байқалды. Сондықтан бүгінгі өткен байқауды біз бір өңірлік деңгейдегі, аймақтық деңгейдегі байқау емес, мынау республикалық деңгейде өткізілген, өте жоғары деңгейде өткізілген байқау деп қабылдаймыз. Бүгінгі бойжеткен ертеңгі ана, болашақ маман, ұлт тәрбиесіне нәзік атаулының рөлі орасан. Сондықтан қазақ қыздары терең біліммен қаруланып қана қоймай, бойларында ұлттық дәстүр мен әдет-ғұрыптарды сіңіріп, төл әдебиетімізбен, мәдениетімізбен сусындаулары ләзім. Бұл байқаудың мақсаты тек әдемі сұлу қыздарды таңдау емес еді. Келешекке, бәсекелестікке сай, дайын, жаңашыл мамандар дайындау еді. Қазіргі жас мамандар қоятын талап өте жоғары. Олар тек қана білімді ғана болмау керек. Олар өнерлі де болу керек, талантты да болу керек. Және тіл білу керек. Олар маса жаңа технологияны меңгеру керек. Ал біздің университеттің қыздары сондай талаптарға сай болу үшін олардың өнерін ашу керек. Сондықтан біз талантын өнерін ашу үшін осы байқауды ұйымдастырдық. Сұлулар сында әділқазылар алқасында ақылына көркісай нағыз жеңімпазды анықтау оңайға соқпады. Десе де ай десе аузы, күндесе көзі бар. Химия биология мамандығының бірінші курс студенті Ұлбосын Тоқтақол білім парасаттылығымен көрік сымбатымен дараланып Сырдария ару атанды. Осы Сырдария университетінің басшылығына алғысымды білдіремін. Өте керемет деңгейде өтті. Дайындықтар, керемет дайындықтардың арқасында жеңіске жеттім. Бірінші, екінші, үшінші орын алған бұрымды бойжеткендерде қомақты сыйлыққа ие болды. Қалған қатысушыларда сыйдан құр қалмай түрлі номинациялар бойынша марапатталды. Айта кету керек, арада бірнеше жыл үзіліп қайта жалғасын тапқан сұлулық сайысы Сырдария университетінің 20 жылдығына орайластырылды. Жетсайдан Бекболат Сатуов, Гүлмира Саржанова, Жеңіс Сыдықов, Ғани Бекбаев, жаңалықтар қызметі.